Бүгінгі күннен бастап карантин талаптары кезең-кезеңмен жеңілдетіле бастайды. Сауда, ойын-сауық орталықтары мен жабық базарлар қызметіне кіріспек. Тек мұндай нысандардағы бір уақытта қызмет көрсететін адам саны шектеулі. Барлық жерде маска киіп, әлеуметтік қашықтықты сақтау міндеттелмек. Бүгін облыс әкімі өңірдегі эпид-ахуал туралы сөз қозғады. Толығырақ тілшілер қатысын. Карантинді тек Қазақстан ғана жариялаған жоқ. Бүгінде әлем халықтары әлі келгенше үйден шықпауға тырысады. Дегенмен облыс әкімі кезең-кезеңмен қалыпты өмірге оралу басталды дейді. Тек жеке гигиена мен санитарлық дезинфекциялық шараларды естен шығармаған абзал. Қазір тәуліктік науқастану көрсеткіші бірнеше күн бойынша 0,5%-дан аспайды. Жалпы мына республика бойынша орташа көрсеткіш 0,7. Карантин кезінде облыста індетті жұқтырудың 9714 оқиғасы тіркелді. Сауыққандардың саны індетті жұқтырғандардың жалпы санынан 90%-дан астам. Бұл сырқатпен адамзат алғашқы мәрте бетпе-бет келіп тұр, сондықтан індет жайында әлі де толыққанды ақпарат жоқ. Сарапшылардың сөзінше күз бен қыс айларында вирус қайта күшіне енуі әбден мүмкін. Сол себепті билік екінші толқынға тыңғылықты дайындалуда. Қазан айына дейін Абай, Балқаш, Теміртау және Шахтинск қалаларындағы инфекциялық ауруханаларда жөндеу жұмыстары аяқталады. Сонымен қатар Жезқазғанда 200 орындық жаңа аурухананың құрылысы басталады. Қазан айында нысан пайдалануға беріледі, дейді Жеңіс Қасымбек. Барлық күштерді жұмылдыру нәтижесінде сәуір маусым аралығында КВИ-ді емдеу үшін бүкіл облыс бойынша 44 госпитальдің жұмысы ұйымдастырылды. Жедел жәрдем қызметінің бригадалары 105-тен 135-ке дейін жеткізілді. Індетті анықтауға бағытталған тестілеудің көлемі 6 есеге өсті. 24 нысанда медициналық газ бен жабықтау құрылғылар орнатылуда. Аймағымызда 17 компьютерлік томография кабинеті жұмыс істеуде. Қазан айына дейін Жезқазған, Сәтбаев, Балқаш және Қарағанды қалаларында тағы 5 үй ашылады. Сонымен қатар 40 цифрлы рентген аппараттарын сатып алу жоспарлануда. Дәрі-дәрмектің тұрақтандыру қоры құрылған. Аталмыш қор 1,5 айға жету керек, дейді шенеуніктер. Аян Алматұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.